Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін Корей халқының тағамы пигоди жасайтын боламыз. Сіздерге жасалу жолын көрсететін боламын. Алдымен бізге қамырын жасау керек. Ұнымызға жылы суды құйып, үстіне тұз, ашытқы, қопсытқыш қосып, жақсылап жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз қатты жұмсақ, не қатты болмау керек. Қамырды қаншалықты мөлшерде керек екенін, ұнымыздың мөлшерін видеоның астында описанияда қалдыратын боламын. Описанияда осы видеоның астындағы тақырыпты бассаңыздар, описанияда шығады. Қамырымызды илеп, осылай бетін жауып, 2-2,5 сағаттай жақсылап көтерілгенше жылы жерге қойып қоямыз. Міне қамырымыз көтеріліп шықты. Менде 2 сағаттай тұрды. Осы көтерілген қамырымызды кішкене бөліктерге бөліп шыған боламыз. Мен 50 грамдап бөліп шықтым. Әр қамырдың салмағы 50 грамдай. Осылай домалақтап, бетін целлофан пакетпен жауып, кеуіп кетпес үшін қойып қоямыз. Оға дейін салмасын дайындайтын боламыз. Салмасына 40 қабатты ұсақтап турайтын боламыз. Және осының үстіне чай қасық тұз салып, жақсылап қолымызбен қысып араластырамыз. 40 қабатымыз жұмсару керек. Қамырымызды тесіп кетпес үшін. Енді тартылған етімізге пиязды қосып, оның үстіне қара бұрыш және кориандр қосып, тұз қосып, жаңағы жұмсарған 40 қабатымызды қосып, барлығын араластырамыз. Мен тағы да 1 шай қасықтай қосымша тұз қостым. Сіздерде татымына қарай салыңыздар. Және де тартылған еттің майлылығы аздау болатын болса, сіздерде 3-4 ас қасық сұйық май қоссаңыздар болады. Дайындап алған қамырымызды осылай жұқа етіп жаятын боламыз. Осылай жан-жағын жұқалап етіп жайыңыздар. Түйген кезде қалың болмауы керек. Сіздерге түйу барысын осылай асықпай, түсінікті болу үшін жасап жатырмын. Міне жайылған қамырымыздың үстіне толы ас қасық салмасын салып, өте қатты толтырмай өретін боламыз. Екі жағын кезекпен бір-біріне жабыстырып отырамыз. Сіздерге қазір екінші қайтара түсінікті болу үшін тағы да көрсететін боламын. Екінші қамырымызды тағы да жайып, жұқалап, осылай түйетін боламыз. Сіздерге түсінікті болсын деп көрсетіп жатырмын. Және де менің каналыма жаңадан қосылған көрермен болсаңыз, менің каналымда дамуына үлес қосқыңыз келсе, каналыма тіркеліп, подписаться батырмасын басып, өз комментарияларыңызды қалдыра кетіңіздер. Барлық қамырымызды осылай түйіп шығатын боламыз. Және 5-10 минутқа қойып қойыңыздар. Тағы да кішкене көтерілу керек. Мантаваркамызды майлап, осылай бір-біріне жабыстырмайтындай тізіп шығамыз. Және қайнап тұрған суда 40-45 минуттай пісіріп аламыз. Пигодиіміз дайын. Сіздерді жасап көріңіздер. Өте тойымды тағамдардың бірі. Ас болсын және сау болыңыздар.